Храмтауда жел электр станциясы салынат. Қуаттылығы 155 мегаватт болатын жоба құрылса алдағы 2 жылда аяқталуы тиіс. Бүгін облыс әкімі Оңдасын Оразалин мен ЕРЖ директорлары кеңесінің төрағасы Александр Машкевич капсула қалау салтанатына қатысты. Жоспар бойынша станция құрылысына соңғы үлгідегі технология қолданылады. Алынған қуат көзі Храмтаудағы электр станциясына жеткізілген соң дөң кен байыту комбинаты тұтынады. Бүгінде кәсіпорын 45 мегаватт электр энергиясын пайдаланып отыр. Келешекте өндіріс қуаты ұлғайып, жаңа жобалар жүзеге асырылатынын ескерсек, сұраныс 80 мегаватқа дейін артуы мүмкін. Өз кезегінде бұл өңірдің энергия жүйесіне айтарлықтай жүктеме болар еді. Айтып өтейік, компания бұл жобаға шамамен 110 миллиард теңге көлемінде инвестиция құймақ. Бұдан бөлек облыс әкімі Храмтау ауданында Қазақстан тәуелсіздігінің 10 жылдық шахтасының екінші кезеңінің құрылысымен танысты. Шахтаның жаңа кезеңі хром кенінің өндіріс көлемін жылына 7,5 миллион тоннаға дейін жеткізуге мүмкіндік береді. Сонымен бірге Александр Машкевич тілшілермен кездесіп, баспасөз мәслихатын өткізді. Кейін мерекеге орай шахтерлерді құттықтады. Ұзақ жылдар бойы еңбек еткен храмтаулық еңбек адамдары медаль, арнайы алғыс хатпен марапатталды.